Сәлем достар, бүгін біз өте дәмді, жұмсақ болып шығатын осындай нан пісіретін боламыз. Бұл нанды тандырға да немесе пешке де жасауға болады. Ең алдымен жылы сүтке сол мөлшерде жылы су құямыз және оған сары майды, қантты, тұзды қосып, соңынан ашытқы қосып 5-10 минутқа қалдырамыз. Май бөлме температурасындағы өте жұмсақ болу керек. Егер қатпау болып жатса, онда водяной баняға салып, ерітіп жіберуге болады. Ашытқымыз көтерілгеннен кейін барып, ұнды қосып нан илейтін боламыз. Нанды қалауыңызша лопаткамен немесе қолмен илесеңіз болады. Нанымызды илеп болдық, енді бетін жауып жылы жерге қоямыз. Нанымыз ашыды, көтерілді. Енді осыларда кішкентай етіп күлшелер жасаймыз. Кішкене ұн сеуіп кішкентай көшелер жасаймыз. Менің осы ашытқан нанымнан 8 көше шықты. Осылай дөңгелектеп біраз тындырып қоямыз. Одан кейін пештің табағына салып, бетін жауып, біраз көтерілгенше 5-10 минутқа қалдырамыз. Көтерілген нанымызды осылай ортасын қолымызбен басып, ысып тұрған духовкаға пешке салып пісіретін боламыз. Жұмыртқаның сарысына бір қасық сүт қосып жіберіп, бетіне жақсаңызда болады. Бұл нанның ортасына ірімшік, джем немесе басқа да салма салып пісіруге де болады. Өте дәмді, міне жұмсақ болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны аяғына дейін көрсеңіз, комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.